Қазақстан Украина экономикалық қарым-қатынасының әлеуеті толық деңгейде пайдаланылмай отыр. 2013 жылға дейін сауда экономикалық қатынас 2 есе ұлғайса, енді 30%-ға төмендеп кеткен. Ортақ комиссия оннан астам отырыс өткізгенімен нәтиже ойдағыдай емес. Сондықтан да енді әріптестікті жандандыру керек дейді мамандар. 1992 жылы Қазақстан мен Украинаның арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас орнады. 1994 жылы біздің елдің Украинадағы елшілігі ашылды. Содан бері барыс келіс, алыс беріс үзілген жоқ тіпті. Ортақ 100-ден астам құжатқа қол қойылған. Дегенмен 2016 жылы сауда айналымы 1,3 миллиард доллар болса, былтырғы көрсеткіш 1 миллиард доллар ғана. Жыл сайын төмендеп келеді, ал инвестиция бойынша керісінше ортақ жобалар жүзеге асып жатыр. Ол сан 15%-ға өскен. Украинаның жоғары радасы 3-ші шақырылымның халық депутаты болған Александр Кукал әріптестікті жаңа деңгейге шығару қажет дейді. Комиссия между Украиной и Казахстанской по... Қазіргі таңда мемлекетаралық комиссия жұмыс істеп жатыр. Ол 13 отырыс өткізді. Былтырғы жылы отырыста ауыл шаруашылығы, машина құрастыру саласында қандай жобаларды жүзеге асыра аламыз, осыны талқыладық. Украина біздің елден сүт өнімдерін сатып алуға ниетті. Қазір ортақ 800 кәсіпорын құрылды. Ғарыш саласында да бірге жұмыс істеуге болады. Қазақстан мен Украина ежелден достықты алдыңғы орынға қояды. Президент Нурсултан Назарбаевтың жұмыс істеуі әдісі маған ұнайды. Екі елдің ынтымақтастығы арта берсін. Ұзақ мерзімді стратегиялық бағдарламаларыңыздың жүзеге асуына тілектеспін. Қазақстанда 400 мыңға жуық Украин диаспорасының өкілі тұрып жатыр. Екі елдің арасында студент алмасу бойынша бағдарламаны жандандыру қажет. Индира Бегайдар, Бахтер Омаров, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Украинадан.